Жылу, жарық, суды үнемдеу бүгінде заман талабы. Соңғы жылдары электр қуат, мұнай, газ, басқа табиғи ресурстардың азаю туралы жиі айтылады. Бүгін Астанада ашылған тұрғын үй коммуналдық шаруашылық Экспо 2014 халықаралық көрмесінің негізгі тақырыбы да үнемдеудің озық технологияларына арналды. Толығырақ әріптесім Қайрат Әбілқасұлы әңгімелейді. Елімізде осымен 7-ші рет өтіп жатқан шараның басты мақсаты тұрғын үй коммуналдық шаруашылық секторының инвестициялық тартымдылығын арттыру. Көрме қатысушыларына саладағы ең озық әлемдік технологиялар ұсынылды. Оның ішінде отандық жобалар да бар. Мысалы, мынау лифт таза қазақстандық өнім. Оның ерекшелігі электр қуатты өзі өндіреді. Аптасына 150 киловатт. Машинаның құпиясы арнайы энергоүнемдеу қондырғы да, ол генератор тәріздес. Өндірген электроқуат лифттегі жарыққа, ауа тазартуға пайдаланылады. Біз лифт шығарамыз, эскалатор, траволатор шығарамыз. Енді біз жылына 1000 лифт және 200 эскалатор шығараламыз. Бірінші ашқаннан бері бізде бірінші заказдар бар. Қазақстанда қазір көптеген кәсіпорындар жарық диодты шамдарды жарыса шығаруда. Енді оны басқаратын ақылды технологиялар да бар. Күннің түсуіне байланысты, адамның келуіне байланысты, отыруына, шығуына байланысты, соны жарықты басқару арқылы 80-85%-ға дейін үнемді жеткізу жолында жұмыс істеп жатырмыз. Биыл көрмеге 23 мемлекеттен 100-ге жуық кәсіпорын қатысуда. 2 күндік жұмыс нәтижесінде ең бастысы үнемдеу технологияларын өндірушілер мен тұтынушылар арасында ынтымақтастық орнату көзделіп отыр. Қайрат Әбілқасұлы, Бауыржан Сыздықов, хабар Астана.